Канадада мәнерлеп сырған аудан Гран-при турнирінің екінші кезеңі басталды. Әлем біріншілік алдындағы байрақты бәсекеде ел намысын сыр спортшы Элизабет Тұрсынбаева қорғайды. Скат Канада турниріне әлемнің ең мықты спортшылары қатысуда. Олардың қатарында әлем және Европа чемпионы ресейлік Елизавета Туктамышева, әлем және Европа чемпионы Евгений Медведев және халықаралық жарыстарда жүлде алып жүрген мәнерлеп сырғанаушылар бар. Ал Елизавет сенбі күні, яғни ертең, Астана уақытымен таңғы сағат 6:45-те мұз айдынына шығып, қысқа бағдарлама бойынша өнер көрсетеді және жексенбі күні таңғы 7-де екі бағдарлама бәсекеге сынға түспек. Жерлесімізге сәттілік серік болғай.